ядролық қарудың қолайлы тұстары және ядролық қарудың артықшылықтары бұл екінші бөлім ары қарай сәл жалғастырып жіберейін шекаралық көзқарас тұрғысынан ұлтшылдық идеяны күшейтеді мемлекетті мықты қылып көрсетеді ядролық қару жаһандық қақтығысты тежеу құрал ретінде қызмет етеді екінші дүниежүзілік соғыстан кейін үшінші дүниежүзілік соғысын бастамай осы ә, күш болып тұр бұл технология оған мұқтаж елдер үшін сауда саттық жолын жасайды яғни төмен нашар әлсіз мемлекеттер жоғарғы аренада әлемдік политикада өз ойларын еркін айта алатын күшті қуатқа ие болады төртінші ядролық қару елдің әскери күштеріне төнетін қауіпті айтады. яғни салдат әскери шығын болмайды көптеген мемлекеттегі шығындар болмайды бірден барып бомбаны тастап жеңіске жете бересіз аз шығынмен көптеген ә, тиімді ұтысқа жетуге болады иә ядролық қару жеке құрамға тікелей қауіп төндірмейді ә, ядролық қару бізге басқа салаларда жаңа технологияларды жасауға көмектесті де дейді ол электр қуатында медицинада және әскери теңіз кемелерінде қатерлі ісік рак ауруын емдейтін Ға, радиация болып табылады екен ядролық қару көптеген адамдар радиоактивтіліктің қатерлі ісік тудырады деп санайды бірақ оның оны емдейтінін де көп адам біле бермейді алпысыншы жылдардың аяғынан бастап гамма пышақтар деп аталатындар бүкіл әлемде қолданыла бастады бұл машиналар ультраэнергетикалық фотондарды жасалған осы сәулелердің тірі клеткаларды жою қабілетін пайда қабілетін пайдаланады радиацияға ұшыраған адамдар бұл сәулелер олардың жасушаларын зақымдайтындықтан қатерлі ісікке шалдығу мүмкін сияқты зиянды клеткаларға бағытталған бұл құрылғыны қолдану оларды таңдаулы түрде жояды ядролық технология ауруды емдеумен қатар диагностиканың құнды құралына айналды бір мысал позитронды эмиссиялық томография бұл жүйе дененің ішінде болып жатқан нәрселердің бейнелерін қайта құруға мүмкіндік береді бұған қол жеткізу үшін пациент радиациялық зақымдануды болдырмау үшін өте қысқа өмір сүретін радиоактивті препаратты қабылдайды содан кейін жүйе пациент шығаратын гамма сәулеле сәулелерді анықтайды ядролық қарудың сенімділігі оның ең үлкен атрибуттарының бірі болып табылады ядролық бөліну үзіліссіз үш жылға дейін жұмыс істей алады сондықтан бұл энергия өндіру үшін өте пайдалы нұсқа ядролық қарумен өңдеу процестерін қолданғанда бұл артықшылықты да көрсетеді сіз зымыранды жеткізу платформасына орната аласыз содан кейін оны ең аз техникалық қызмет көрсетумен күту режимде жылдар бойы ұшыруға дайындай аласыз бұл үкіметтің дайындық коэффициентін және оның қорғаныс қабілетін арттыратын сонымен бірге өзара сенімді жойылу принциптеріне байланысты соғыс қаупін азайтатын ә, технология жетінші ұлттың күші мен мәртебесін өзгертеді ядролық қаруы бар елдер жаһандық сахнада қару жоқ елдерге қарағанда басқаша қарастырылады солтүстік кореяның ең жақсы болжам бойынша он шақты ядролық қаруы болуы мүмкін бірақ олардың талаптары аса байыптылықпен мұқияттылықпен қабылданады өйткені олар қарапайым ядролық қару технологиясын дамытқан мұндай жойқын қақтығысты болдырмауға деген ұмтылыс болғандықтан ядролық қару бар елдердің көпшілігі сұраныс бойынша қалағанын ала алады ал иракта ол қару болмағандықтан білгенін жасап кетті ирак мемлекетіне сегізінші бұл өте тиімді технология қуат көзі ретінде атом энергиясы күрделі ауа райы жағдайында да бір жылдан астам үзіліссіз жұмыс істей алады ядролық қаруды жетілдіру осы артықшылыққа ұқсас орнатылғаннан кейін қарудың жеткізу платформасының сенімділігі күшті тіпті оқ тұмсықтар модернизацияланбаса да қарудың кепілдігі мен оның дайындығы оны елемеуге болмайтын дәйекті қауіпке айналдырады ауа ластамайтын ең таза энергия қуаты ретінде қарастырылады ядролық технологияны іргелі азаматтық қолдану оны қару ретінде қолданғаннан кейін шамамен 10 жыл өткен соң пайда болды елу жылы кеңес одағы электр желісінде отын беретін алғашқы ядролық реакторды іске қосты бүгінгі таңда тек 31 елде адам а, атом электр станциясы болса да дүние жүзіндегі электр энергиясының 12 екі астамы осындай қондырғыларда өндіріледі бір қуат радиоактивтінің энергия өндіруге қосқан жалғыз үлес үлесі емес медицинада сияқты иондаушы сәуле сәулелену өрісін кесіп өту мүмкіндігін өнеркәсіпте кең қолданыс тапты олардың ішінде мұнай ұңғымаларын барлау олардың коммерциялық тиімді болатын тексеру болып табылады мұнай ұңғымасын бұрғылауға қажетті инвестицияның тәуекелдерін азайту үшін оның геологиялық ерекшеліктерін түсіну үшін ұңғыманың ішіне нейтрондар немесе гамма сәулелерінің көзі енгізіледі Сомен қатар сәулені детекторы көзден шығарылатын ақпаратты және оның қоршаған ортамен әрекеттесуін жинау үшін қолданылады нейронды белсендіру талдауы мысалы ұңғыманың құнын бағалау үшін маңызды ақпаратты қамтамасыз ететін қырықтан астам элементтердің болуын талдауға қабілетті енді қарап тұрсаңыз біз қазақстан тәуелсіздігін алған кезде бізде 1400-ден төрт жүзден астам ә, ядролық қару болды ә, атом бомбасы болды содан бас тарттық ол қателік болды деп санаймын ол себебі бізге ә, көп адамдар айтады ә, солтүстік кореяны қарасайшы қазақстан сондай болар еді ғой деп неге мен негативті қарау керекпін неге мен позитивті қарамаймын міне ә, израильді қарап отырым, израиль дамытты Францияды қарап отырым, жақсы қарым қатынасы изгой емес ұлыбританияны ә, қарап отырмын ақшты қарап отырым, ресейді қарап отырмын жақсы қарым қатынаста барлығы жақсы ә, беделді әрі мықты мемлекет ә, және де барлығы жағынан статистика жағынан жоғары деңгей көрсеткіштері бар қазақстан сондай болар еді біз оны ойлап тауып біз оны жоқ жерден істемедік қой басқа мемлекеттер секілді бізде ксро қалып кетті бізде айту керек еді бізде міні бар біз бұның қауіпсіздігін басқа мемлекетке тапсыра біз бұның қауіпсіздігін осы жерде қараймыз біз бұны қолданбаймыз және біз ә, тәуелсіздік үм бейбітшілік әлемде болғанын қалаймыз сондықтан ба бұны таратпауға қолданбауға жаңағы қолданбауға жаңағы өзіміздің келісімімізді береміз деу керек еді егер де бізге қауіп төнбесе біз оны қолданбай сол күйі қалады ал қауіп төнетін болса бізде қолданамыз деген сияқты кез келген мемлекет солай айтады ғой енді бізде және де айтатын нәрсе біз өзіміз құрастырмадық бізге қалып кетті бізде амал жоқ енді бұны ұстап отыруға тура келеді деп айту керек осы үлкен қателік болды деп санаймын өз басым